Ливияның ұлттық жасағы Сирт қаласы үшін Ирак пен Левант ланкестік ұйымымен соғысты жалғастырып жатыр. Үкімет әскері шаһардың азат етілгенін маусым айында айтқан еді. Бірақ қаланы содырлардан толық тазарту мүмкін болмады. Соңғы мәліметтерге қарағанда қазір ланкестер қаланың екі шағын ауданында бекінген. Олармен соғыс кезінде үкіметтің 34 жауынгер мерт болып, 180-нен астам сарбаз жарақат алды. Осы дүрбелең басталғалы 500 жауынгер құрбан болған. Ланкестер шаһарды 2015 жылдың ақпан айында басып алған еді. Қазір Ливияның жерорта теңізіндегі жағалауда содырлардың бақылауында. Ал Сирт қаласын азат ету операциясы 3 ай бұрын басталды. Ланкестерге 4 бұрыштан шабуыл жасап, күл талқан еттік. Енді олар қоршауда қалды. Шығыс жақ беттен келген жауынгерлеріміз оларды Әл-Жазира жағалауына дейін тықсырып әкеледі. Содырлардың күні бітті дей беріңіз. Бұл жеңіске жетелейтін соңғы қадам.